Алло. Алло, да. Алло, бұл Азат бекен? Иә, Азат екен. Сізбен танысуға бола ма? Иә, болады. Бұл кім екен? Сіздің қазір қолыңыз бос па? Бос, иә. Кездесуге қалай қарайсыз? Болады, иә. Қалтаңызда 20 000 теңгедей ақша шығады ма? Иә, шығады. Қайда кездесеміз, қайда бару керек? Байтұрсын көшесі 12-ші үйге келе аласыз ба? Иә, келе алам. Ол жерде не бар? Ол жерде банк бар, банк. Келіп кредитіңізді төлеп кетіңіз. Неменеге қашып жүрсіз?